Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Қазіргі таңда Қызылорда Қорқыт Ата атындағы университетінде білім беру траекториясы бойынша таңдау компоненттеріне ұсыныс беріліп жатыр. Сол таңдау компоненттерінің ұсынысы ретінде мен өз-өзін тану пәнін ұсынғалы отырмын. Жалпы өз-өзін тану пәні өздеріңізге белгілі, қазіргі таңдағы бүкіл білім беру ұйымдарында жүргізіліп жатыр. Балабақшасынан бастап колледжде, орта оқу орындарында, жоғарғы оқу орында. Сонымен қатар өз-өзін тану пәні төмендегідей мақсатты алдына қояды. Яғни өзін-өзін тану, рухани адамгершілік білім беру бағдарламасының негіздерімен таныстырады, және сонымен қатар болашақ педагог тұлғасының рухани адамгершілік өзгеруіне, ішкі әлеуетінің ашылуына ықпал жасайды. Және сонымен қатар өз-өзін тану пәнін оқи отырып, төмендегідей міндеттерді біз қалыптастырамыз. Және сонымен қатар осы пәнді оқи отырып, біздің білім алушыларымыз төмендегідей білімдерді меңгере алады. Және сонымен қатар осы пәнді оқи отырып, біздің білім алушылар осындай төмендегідей біліктілерді игере алады. Және осы пәнді оқи отырып, біздің білім алушыларымыз төмендегідей құзыреттіліктерді меңгере алады. Және құрметті білім алушылар, жалпы өз-өзін тану пәнін бере отырып, біз жалпы қысқаша 15 тақырыпты мен ұсынғалы отырмын. 15 тақырыптың әрқайсысына жеке-жеке тоқталып кететін болсақ, мысалы бірінші тақырыпта мен адамзаттың жаһандық мәселелер және оның шешу жолдарына тоқталамын. Екінші тақырыпта қазіргі әлемдегі рухани адамгершілік білімнің басымдылығы. Үшінші тақырыпта өз-өзін тану рухани адамгершілік білім беру бағдарламасының тарихи философиялық негіздеріне тоқталамын. Төртінші тақырыпта қазақ мәдениетіндегі рухани адамгершілік білім беру. Яғни қазақ еліндегі ұлы тұлғалардың өмірі мен шығармаларын зерттеу, оларды біріктіру, ол туралы әр адамның жоғары рухани бастауынан сөз қозғау, және өзінің мінезін соған қарай кемелдендіру, және адамзатқа риясыз қызмет ету сияқты тақырыптарды қарастырамыз. Келесі бесінші тақырыпта өз-өзін тану рухани адамгершілік білім беру бағдарламасының психологиялық негіздеріне тоқталамыз. Яғни сан арқылы оқыту, сананың құрылымы, оның ішіндегі түпкі сана, жоғарғы сана, яғни Фрейд пенен Юнгтың зерттеулері, сол сияқты өз-өзін танудағы жағымды ойлаудың рөліне тоқталамыз. Өз-өзін тану пәнін оқыту үдерісіндегі түпкі сананы тазарту сияқты мәселелерге тоқталамыз. Келесі алтыншы тақырыпта қазіргі білім беру кеңістігіндегі ізгілендірулердің жаңа бағыттары ізгілендірудің. Яғни бұл не? Қазіргі философияның руханилыққа оралуы, яғни белгілі философтар Нысанбаев, Соловьеваның және Касиченкінің еңбектеріне тоқталамыз. Және сол сияқты педагогикадағы руханилыққа оралу, яғни Аманашвилидің өмірі мен шығармашылығына да тоқталуға болады. Келесі жетінші тақырыпта ақиқат өзін танудың мақсаты ретінде деген тақырыпқа тоқталамыз. Келесі сегізінші тақырыпта дұрыс әрекет тәжірибесі өмірдің негізгі ретінде. Яғни бұл жерде қазіргі ар-ұждан әрекеті туралы, дұрыс әрекет, жалпы адамзаттық құндылықтар дегенімізде деген сияқты сұрақтар қарастырылады. Сонымен қатар 9-шы тақырыпта ішкі тыныштық тұлғаның үйлесімді даму нәтижесі. Яғни қазіргі таңдағы бізге қажет нәрседе тыныштықты қайдан табуға болады? Ақылдың табиғаты, ақыл, парасат, интеллект дегеніміз не? Ішкі тыныштыққа жету жолдарына нені қарастыруға болады деген сияқты мәселелер қарастырылады. Және сонымен қатар 10-шы тақырыпта сүйіспеншілік өз-өзін танудың негізгі қалаушы қағидалары деп қарастырамыз. Яғни қазіргі таңдағы сүйіспеншіліктің түрлері, сүйіспеншіліктің мәңгілік жалпы адамзаттық құндылық ретінде қарастырамыз. Яғни балдардың, ол сүйіспеншілікті қайдан алады? Сүйіспеншілік энергиясы дегеніміз не? Сүйіспеншілік энергиясын қалай жіберуге болады деген сияқты мәселелерді талқылаймыз. Келесі тақырыбымыз қиянат жасамау, яғни тұлғаның үйлесімді дамуының нәтижесі. Және 12-ші тақырыпқа адамзаттық жаһандық мәселелер және оны шешу жолдары. Яғни қазіргі замандағы жаһандық мәселелер. Адамзаттың жалпы ғаламшарлық бірлігі, дағдарыстың түрлері, қазіргі таңдағы жеке, тұлғалық, қоғамдық, экологиялық, адамзаттық осы жаһандық мәселелерді шешу және оны жою жолдары, және болған жағдайда да осындай жаһандық дағдарыстардан шешу жолдарын қарастырамыз. Келесі тақырыптарда
мұғалімнің адамгершілік үлгісі, яғни бұл сіздерге бұрыннан да таныс, сондықтан да бұл жерде де жалпы қазіргі таңдағы мұғалімнің адамгершілік мәселесіне байланысты сұрақтарды қарастырамыз. Келесі тақырып өз-өзін тану өз-өзін тану мен басқа оқу пәндерінің интеграциясы, яғни байланысы. Бұл жерде білім берудің аспектілеріне тоқталамыз. Біртұтас және жанды білім беру және өз-өзін тану пәнінің бастаулары, оның философия мен педагогика мен психология және тағы да басқа гуманитарлық циклдегі пәндермен байланысына тоқталамын. Келесі ең соңғы тақырыбым, яғни оқудан тыс іс-әрекеттің түрлері. Яғни оқудан тыс іс-әрекеттің түрлері дегеніміз бұл спорт, драмалық үйлер, қызығушылықтар бойынша клубтар, спорт күндері, талқылау алаңдары, сонымен қатар жалпы адамзаттық құндылықтарға негізделген оқудан тыс жұмыстардың түрлері, жобасы және қайырымдылық акцияны өткізудің ережелері. Міне, құрметті студенттер, осындай тақырыптар негізінде мен сіздерге осы қазіргі білім беру платформасындағы таңдау пәніне осы өз-өзін тану пәнін шақырып отырмын. Әрине, өз-өзін тану пәні әлде болса өзінің құндылығын жойған жоқ. Ең біріншіден адам болу үшін адам өзін тану керек, өзгені тану үшін адам өзін тани білу керек, яғни өзін жақсы көру керек және өзгеге де жақсы қайырымдылықты көрсете білуіміз керек. Сондықтан да мен сіздердің ойларыңыздан шығады бұл пән, әрқайсыңыздың көңілінен шығады деген ойда